Мемлекет басшысы Қазақстан халқына қорының төрағасын қабылдады. Болат Жәмішев ел президентіне қордың жұмысы жайында есеп берді. Былтыр қаңтарда құрылған Қазақстан халқына қоры қысқа уақытта қайырымдылық жасаудың ұлттық моделіне айналды. Атап айтсақ, денсаулық сақтау, білім беру, әлеуметтік қолдау, мәдениет және спорт салаларында негізгі мәселелерді шешуге атсалысты. Жалпы сомасы 146,5 миллиард теңге болатын 40-тан астам қайырымдылық бағдарлама мен жобаны қаржыландырды. Қордың бағдарламалары ауылдық елді мекендер мен шағын қалаларға басымдық бере отырып, еліміздің барлық өңірлерінде жүзеге асып жатыр.